Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орай арнайы сапарға шыққан менің Қазақстаным отарбасы Жамбыл облысына да келіп жетті. Достық және бейбітшілік пойызы Әулие Ата өңіріндегі Луговой және Шу станциясына табан тіреді. Сапарластар сапында халық қалаулылары, ақалаты абзал жандар мен ұлағатты ұстаздар бар. Олар сол маңдағы елді мекендерде бір тәулік бойы халыққа қалтқысыз қызмет көрсетіп, келелі кездесулер өткізді. 19 күн бойы еліміздің ен даласын шарлаған топтың атқарған жұмысы жайлы тілшіміз Руслан Аубақыт Бегулы баяндайды. Шу станциясына жеткен пойызды жергілікті жұрт жылы қарсы алды. Түрлі ұлттың музыкалық аспаптарында күй ойнап, әуелеген ән шырқалды. 9 жолдың торабында орналасқан Шу жерінде бүгінде 40-тан астам ұлт өкілдері тұрады. 19 күн бойы ел аралап игесінің қасында жүрген топ бірден өз жұмыстарына кірісті. Ал осы уақытта Төлеби ауылында тұратын 11-ші сыныптың оқушысы Гүлжан мектепке асығып барады. Ол солтүстік өңірдің жоғарғы оқу орындарының ұстаздарымен кездеспек. Бүгінде елдің оңтүстігінде мамандар көп, ал солтүстікте кадр жетіспеушілігі байқалады. Осы тепе-теңдікті орнату мақсатында оңтүстік өңірдің түлектеріне жеңілдіктер қарастырылған. Оқу гранттары, жатақхана, жолақы, тіпті тегін тамақтандыру да беріледі. Ал оқуды бітірген соң жұмыс дайын. Бұл игі бастама Серпін 2050 бағдарламасы аясында қолға алынған. Бұл бағдарлама бойынша техникалық, агроном және мұғалім мамандар дайындалады. Ол жақта көптеген жеңілдіктер берілген. Мысалы, осы сәуірде 5 этаждық 500 балаға арналған жатақхана беріледі деді. Ол менің ата-аналарыма кәдімгідей жеңілдік болады. Және де биология мамандығы бойынша осы 1-2 жыл бұрын 59 балмен грантқа түскен оқушылар да айтылды. Сондықтан ұлттық бірыңғай тестілеуді жақсылап тапсырып, сол жаққа грантын ұтып алып, солтүстік Қазақстан жаққа жоғары оқу орнына түскім келеді. Мен ойлаймын, әр екі баланың жанында онынан қоссаңыз 20 бала бар. Ол 20 бала тағы да 20 балаға жеткізеді. Ол біз бір ғана мектептің қарамағында ғана қалып қалды. Егер әр мектептің өзінен 2 бала, 3 бала жазылатын болса, үлкен нәтиже деп есептеуге болады. Өткен жылы оңтүстіктен солтүстікке серпін жобасы бойынша 2000-нан астам түлек аттанған екен. Олардың 1000-ға жуығы кәсіби техникалық колледжде болса, қалғаны жоғарғы оқу орындарына түскен. Биыл осы жоғары оқу орындарымен және кәсіптік техника білім жүйесіне біз сол жоспарды жоғарылатайын деп жатырмыз. Кәсіптік және техникалық білім саласына біз 1200 грантқа дейін көбейттік. Жоғары оқу орындарға түсетін жастардың санын біз 5000 грантқа дейін үлкейту жоспарлап отырмыз. Шу өңіріне келген менің Қазақстаным пойызындағылар өз мақсатын толықтай орындады. Медицина қызметкерлері жергілікті тұрғындардың денсаулығын тексерді. Экономистер мен заңгерлер ауылдық кәсіпкерлерге кәсіпті тиімді жүргізу жолын түсіндірді. Ал халық қалаулылары олардың проблемаларын шешу жолын қарастырды. Әрі қарай пойыз Алматы облысына бет алды. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байкенже, Жамбыл облысы.